Армысыздар құрметті спортсүйер қауым, эфирде Sport Time хабары және оның ұсынушы Мұрат Мұқашұлы. Хабарымыздың бүгінгі тақырыбы ат спортына арналады. Біз бүгін Асбархан Қоянқасқадай жүйріктер жайлы айтатын боламыз. Бәйгелі тұлпардың иесі Қайрат Маханов. Белгілі атбегінің Қоянқасқадан бөлек шашасына шаң жұқтырмайтын тағы біраз жүйрігі бар. Атап айтар болсақ, оның ішіндегі ең шоқтығы биігі Асбархан атты сайгүлік. Жамбыл ауданы Ұзынағаш ауылындағы атқорада бұдан бөлек тағы бір қатар жүйріктер бар. Almadı. Қоянқасқа келатыр. Келді міне. Бір 10 шақты ат дайындаймыз мінекей. Осы жерде осы ат қорамыз мінекей. Басты аттарды өздеріңіз білесіздер. Мына жерде Асбархан, Қоянқасқа деген аттар мінекей атақты. Үлкен бәйгелерде топ жарып жүрген. Қоянқасқа өтейік онда міне. Қоянқасқа. Былтыр 2019 жылы елімізде Алтын тұлпар дейтін үлкен бәйге бар. Ат спортының көрермендері біледі. Сол жарысты топ жарған жылқымыз көрейік. Қоянқасқа қадірлі. Тамаша қадірлі ағайын, осылайша мінекей Алтын тұлпардың жеңімпазы атанды қадірлі ағайын. Тамаша қандай жеке дара келген шабыс. Қоянқасқа. Енді аға, бұл жылқы сіздерге қалай келді? Бұның тарихы қандай? Қоянқасқаны мен осы 2017-де сатып алдым. Осы Алматы облысы мынау Ұзынағаш ауылынан Мұрат деген бір інімізден сатып алған. Содан бері міне 3 жыл болды жүгіртіп жүргеніме. Талай-талай үлкен-үлкен додаларды ұтып жатыр. Құдайға тәубәмін. 2017-де 2 келген болатын. Алтын тұлпарда өздеріңіз білесіздер. 2019-да соның бас жүлдесін ұтты. Бәйге аттарының тектілігі адамға жақын болатындығы жайлы көп айтылады ғой. Қоянқасқада ондай асыл қасиеттерге кендей емес. Мынау аттың қасиетін айтатын болсақ, мынау қоянқасқаның жалпы өзінің қасиеті бұл жүйрік аттарда болады ондай қасиеттер. Ол қасиет бұл ат белгілер білетін шығар бұл. Бәйгенің алдында өзін дайындап, жаратып, жаңағы тамағын аз жеп, өзін жаратып тұрады. Өздері біле сезеді дейсің? Өзі сезіп тұрады, иә. Өзі сезіп сол бәйгеге түсетінін. Және де бұлардың жаңағы алысқа қарап, ойланып, сондай бір үлкен бір қасиеттері бар бұлардың. Иә. Енді атбегілер біледі ғой. Қоянқасқаның қасиеті бұл бәйгенің алдында өзін дайындап жаратып тұрады. Үлкен қасиеті. Жүйрік аттар сезімтал келеді дейсіз ба? Жалпы, иә, дұрыс айтасың. Жүйрік ат өзі үлкен қасиеттен тұрады бұлар. Қасиеттер көп бұның айтатын болсақ. Жалпы тек қана бәйгеге дайындалған емес, жаңағы сезімталдығы, адамға деген жаңағы қалай айтсақ болады, адамға деген жаңағы көзқарасы бұлардың. Адаммен былай айтқанда бұлар сенің не бұған жасайын деп тұрғаныңды, неге бұл мінейін деп тұрғаныңды, қайда барайын деп тұрғаныңды сезіп тұрады. Жалпы жылқы малы өзі текті жануар саналады ғой? Иә, жалпы, иә, әрине, бұл жылқы малы өте қасиетті текті мал ғой бұл енді. Бірақ мыңнан жүзден жүйрік, мыңнан тұлпар дейді ғой. Қазақта айтып жатады. Бірақ енді сол өте дұрыс айтқан сөз. Барлық жылқыда болмайды ондай қасиет. Мына ішінде жаңағы осындай қасиетіменен ерекшеленеді жаңағы аттар, жаңағы өзінің жүйрік аттар. Өзінің бір сезімталдылығымен адамды бір түсінген көзіңнен түсініп тұрады. Жылқы малының сырын терең түсінетіндер оның көңіл күйін, жағдайын көзінен ақ біледі дейді. Ат пен адам арасында да осындай таңғаларлық нәзік қарым қатынас байланыс болады екен. Ол бірінші ат бегінің, мен өзім түсінігімде бірінші ат бегінің аттың көзінен қарап не сұрап тұр, не сенен қажет етіп тұр, соны білген адам сол атты жүгіртеді деп ойлаймын. Аттың сырын біледі. Иә, аттың сырын білген адам, ол көзінен түсінген адам сол атты жүгірте алады деп ойлаймын. Өйткені адам ат пен адамның арасындағы жаңағы қатынас ол көзінен қарап, көзіне қарап аттың жалпы бақа денесіне, мына мүшесіне қарап емес, аттың көзіне қарап, бұл не сұрап тұр, тамақ сұрап тұр ма, жоқ жәнде, және де бұл ауырып тұр ма, болмаса бұл жаңағы басқа бірдеңе сұрап тұр ма, осының бәрін көзінің көруге болады.
Ұзынағаштық атбегінің үкілеген үмітінің бірі Аспархан. Бұл күні жолымыз болып, жетісудың екі бірдей жүйрігін көрдік. Ал енді біздің тағы бір жүйрігіміз бар, басты жүйрігіміз Аспархан деген. Соған қарай өтейік. Бәлекен. Аспарханда былтырғы арғы жылғы жарыстардың біразында келіп жүр, иә? Иә, Аспарханда ол енді өздеріңіз білесіздер, Қызылорданың 200 жылдығын өтті, Дарабоз 2018-ді өтті. Неде осы жеке бәйгелер болған бір осы маңда. Соларды өтті. Биыл көктемде 2019-да Екібастұз қаласының қала күнін өтті. Аспарханымыз осы болды ғой. Аспарханымыз мінекей. Аспархан деген әйгілік осы. Алдынала топшылағанымыздай ақ бәйгенің алдын бермейтін асау Аспарханымыз адамға келгенде бір тоға жуас екен. Енді не дегенмен жүйрік жануар емес пе, тектілігін тағы бір паш еткісі келген шығар. Бәйге жүйріктері адамға жақын келетін сияқты. Мені мүлде жатырқап тұрған жоқ. Мені бірінші рет көріп тұр. Есіне сенгендіктен болар, мені өзіне жақындатып, не сипалатуға да мүмкіндік жасап тұр. Бұның өзі бұлдай жоқлардың тектілігін, бір адамға жақындығын білдірсе керек. Иә, иә, әрине. Әрине, ол дұрыс айтасың. Қайрат Маханов Аспарханды Қордайдан алып, бұл жүйрік алысқа шықтықтарда бірнеше ондаған шақырымдық аламандарда топ жарып жүр. Басты ерекшелігі де сол төзімділігінде дейді. Бұл Аспархан деген енді менің өзімнің жақсы көретін басты жүйрігімнің бірі Аспархан, енді өздеріңіз білесіздер. Аспархан енді мен 2018 жылы күз айында сатып алдым. Мұрат деген жолдасым, досым бар, қордайлық. Содан алдым $25,000. $25,000 ақш долларына? Иә, $25,000 ақш долларына алдым. Сөйтіп сол бір 10 күннен кейін Қызылорданың 200 жылдығына қостым бәйгеге. Сол жерде бас жүлден өтті Қызылордада 200 жылдығында. Өте үлкен жарыста үмітіңізді ақтапты. Иә, әрине, үмітімізді ақтады, Аллаға тәубе. Осы атты... Әлі де үмітіңіз ғой басты, иә? Әрине, үміттеніп отқан атымыздың бірі, басты үмітіміз осы Аспархан. Бұл енді Аспарханды атбегілер біледі ғой. Бұл 25 шақырымға дейін, 30 шақырымға дейін жүгіретін ат. Қайрат Маханов былтыр Ресейден асыл тұқымды тағы бір ат әкелді. Шешенстанның президенті Рамзан Қадыровтың атқорасынан шыққан жүйрікке ырымдап қарашық деп ат қойған екен. Ал мынау енді біздің осы былтыр күзде алған атымыз 2019-дың күзінде әкелдік. Осы дербист айғыр, қымбатқа келген айғыр Рамзан Қадыровтың қорасынан келді. Бұл атты $33,000 алдық, ақш долларына, $33,000 ақш долларына. Бұл атты енді Қазан қаласында дерби ұтқан айғыр мұл. Атақты Афинс Фуд деген айғырдың бел баласы бар, Апулей деген. Сол Апулейдің бел баласы. Россияда топ жарып жүрген айғыр, сондықтан да қымбат болды бағасы. Рамзан Қадыровтың өзі ерттеп мініп жүрген жылқы дейсіз ғой? Иә, Рамзан Қадыровтың өзінің бірге түскен фотолары бар, бірге түскен осы атпен. Сол Рамзан Қадыровтың өзін жақсы көретін аты деп айтсақ болады. Енді бұл есімі қалай? Сіз өзіміз енді бұл аты орысша аты енді арбитр, бірақ біз өзіміз қазақшалап қарашық деп қойдық. Қарашық деп қазақшалап көзіміздің қарашығындай болсын жаңағы жеке дара қара, бір өзі ғана жаңа қара жекегесін дегендей қарашық деген мағыналы бір ат қойғам сол қарашық деп. Көздеріміздің қарашығындай? Иә, көзіміздің қарашығындай қарап отырмыз. Енді бұл аттан сол үміттеніп отырмыз. Алла қаласа биыл Кубок президентін ұтсақ деп үміттеніп отырмыз. Осы атпен ұтамыз ба деген ойда. Қазір топ жарып жүрген сәйгүліктің дені шетелден алынатыны белгілі. Құрлығасып, мұхит асып келетін жүйріктердің жергілікті жерге оның ауасы мен суына үйренуі оңай шаруа емес. Бейімделу кезеңі әр жануарға өзінше әсер етеді дейді мамандар. Бірі Қазақ топырағына жарты жыл, бір жыл дегенде барып бой үйретіп жатса, енді бірі бір ақ аптада жерсініп кетеді. Қарашығыңыз енді Қазақ жеріне, Қазақ топырағына, суына қалай жерсінді?
bu sırttan gelen jüriktör birden dersin beydi ergaysının minezine baylanıstı janağa genofond deydi o özünün organizmine baylanıstı deydi o ağzasına. Sol qanchalık tıras? Жоқ, оныңыз рас енді ондай нәрсе бұл адаптация ғой енді ол енді бар әр жылқыда болады. Бұл енді көп біраз уақытымызды алды деп айтсақ болады. Былтыр қосалмадық болады. Қосалмадық былтыр жазы мен тұрды бұл айтты мен күзде әкелдік деп жаңа шатысып отыр екен бұл көктемде алған мен былтыр көктемде алған сол содан мінекей былтыр қосамадық биылғы енді алла қаласа сол адаптациядан былтыр өтті былай айтқанда қанша уақыт бір 4-5 ай деп айтсақ болады ғой 4-5 ай мен адаптациядан өтті қазір жақсы дайындық үстінде қазір алла қаласа 2020-ға Мұндағы сәйгүліктердің бапкері Мерей Ешін дейтін азамат. Қазір жүйріктердің барлығын алдағы жаңа маусымға дайындап жатыр. Кеше тауға барып жұмыс істеп келгенбіз. Бүгін осы алаңда кішкене аттарды аяңдатамыз. Мерейдің бұл жерге келгеніне көп болмапты. Бұған дейін Ақтау жақта ат баптап келген. Жетісу жеріне байланысты ұсыныс түскенде бірден қабыл алып, қазір енді Қайрат Махановпен бірлесіп жұмыс істеп жатыр. Ақтау қаласына барып, сол жерде 2,5 жыл Қойшыбаев Қиялбек деген ағамыз бар. Сол кісінің аттарын да баптадым 2 жыл. Иә, 2 жылда жақсы результаттар болды. Автокөліктер ұттық. Жаңағыдай біраз бәйгелерді алдық. Ірі бәйгелерден Ақтаудың 55 жылдығын 55 жылдығында топ бәйгені ұттық автокөлік. Құлсары деген же Атырау облысы Құлсары ауылының Жылой ауылының 90 жылдығын ұттық. 90 жылдығын ұттық. Даравозға барып жүлделі болдық 2018 жылы. Құнанымыз чемпион құнан болды Ақтау облысында. Жаңа Маңғыстау облысында. Тайымыз чемпион болды. Көп деген жетістікке жеттік. Қостанайға келіп ұттық. Қарағандыға барып ұттық. Өзіміздің елімізге, жерімізге Қарқаралыға барып таймен аламанды ұттық былтыр. Бапкер жігіт Қарағанды облысының тумасы екен. Бір қызығы, Мерейдің әулетінде бапкерлер атқұмар ешкім болмаған. Текті жануарға деген қызығушылық өздігінен басталып кетті дейді сырым. Ата бабаларымыз енді айналысқан ғой атпен. Атқа шапқан, ат қосқан, көкпар шапқан. Содан өзім үйірі болдым жылқыға. Оның елдің тайын мініп, асау мініп, содан көріп бәйгелерге алып кісілер атқа шауып берші деп. Соны кішкентай кезімізде атқа көп шаптық, шабандоз болдық. Қазір енді мен Алланың қалауымен енді аттар дайындап отырық, баптап. Ат дайындап үйрендік. Ат дайындап үйренгенде Қостанайда Қарағандының кісі Игілік деген ағамыз бар, танымал кісі. Сол кісі үйретті маған ат дайындауды. Жаңа қалай тер алу керек, қалай не істеу керек, бүкіл нәрсені сол кісі қасында болдым. Сол кісі үйретті. Сол кісінің аттарына шаптым. Қанша жастан басталды бапкерлік? Бапкерлік 20 жасымдан бастадым бапкерлікті. 21-20 жасымдан бастадым. Сырым қазір дайындықты күшейткен. Наурызға салын бәйге басталады. Сол кезде жүйріктер бабында болу керек. Кеше тауға шыққанбыз, бүгін енді аяңдатамыз аттарды кішкене. Денелерін босатып дегендей. Бұл енді кеше алысқа шыққаннан кейін аттар кішкене шаршаңқырайды ғой. Алыс жолдан дальний проездка дейді ғой орысша. Сол бүгін енді аттарды аяңдатып шагайт етіп кішкене денесін босатып ауырған мышцаларын орнына күніне қазір қыстың кезінде бір мезгіл мінеміз аттарды жаздың кезінде уже екі рет таңертең жұмыс беріп кешке жақын аяңдатып суарып алып қоян қасқа мен алтын тұлпарды ұтқан міне осы ғалымнұр дейтін бала кішкентай шабандоз бен қас жүйрік бұдан да басқа бәйгелерде топ жарып жүр 10 жасымда осы Қайрат ағаларға келдім Қайрат ағаларда жүріп үйрендім. Сосын Назарбаевтарға бардым. Назарбаевтарда шауып жүрдім. Сосын Мерхат ағалармен бірге соларды бірге шауып жүрдім. Сосын алтын тайды ұттым. Сосын көп дегересін 100 жылдығын ұттым биыл. Былтырдың алдыңғы жылы 2018-де. Алтын тұлпарды ұттым қоян қасқа мен. Былтыр пәтерді ұттым Ақтауда. Бала мықты болу керек.
Бала заинтересован бол керек. Оған соған қызығушылық бол керек балада деген. Сондықтан да балалардың біз жыл 12 ай жалақысын төлейміз. Зарплата дейді ғой шабандасын. Иә. Оның зарплатасынан басқа отқан жүлделерден оның өзінің пайыздары бар беретін. Мысалға үлкен. Оған әрине пәтер тұтсаң беріп жатасың 10%-ын. Мынау 10 миллион оттық, оның да 10%-ын мысалға. Ол бүгінгі күнде атбегілердің бәрі біледі. Осы тәртіппенен балаларға мысалға ол енді жерде жазылмаған, ешқандай правила жоқ. Қанша бересіз, қанша төлейсіз, ол өз еркіңіз әрине, бірақ адам ақысы ғой енді, ол балалардың ақысын әрі қызығушылық болсын деп болашаққа мына балалар алға ұмтылсын дегендей ана премиальный деп жатады ғой балалар. Үйректерді бір уақыт дайындаған соң жылы қораларына кіргізеді. Бұл жерде де өзіндік тәртібі бар. Бұл жұмыстардың да бел ортасында сол шабандоз балалар жүреді. Інісін еткен ғалым Нұр досында. Кішкентай Ислам Нұр ағасы секілді шабандоз болуды армандайды. Аттарды мінеміз, оны шауып келген соң жүгендерін алып жібереміз. Ертоқымдарды орын-орнына қойып шығамыз. Біз ғалым Нұр ағам маған үйретіп қалай істеуді. Мен енді тайға шауып жүрмін, енді ғалым Нұр ағам сияқты шабандоз болғым келеді. Бәйгелерді ұтып атағын жарсам екен деймін. Бәріміз біреуден үйрендік қой. Сол сияқты енді осы балаларға үйретіп жатырмыз. Қасымдағы балалар жақсы, өзіміздің көңілімізден шығып жүр. Бәріміз бір-бірімізден атты бұйырса дайындап жатырмыз. Бұлар енді қазір біз басарларымыз ғой енді бұл балалар. Бұларға білгенімізді шамамыз келгенше үйретіп кетеміз. Үйретіп бәрін не істеп. Енді болашақта бұлар да ертең осы бапкер болады дегендей. Өзімізде шабандоз болдық. Қайрат Маханов Жамбыл облысы Мойынқұм ауданы Ұланбел дейтін ауылдың тумасы. Атасы, әкесі барлығы да атқа құмар болыпты. Өзі де отбасылық дәстүрді бұзбай осы салада жүрген жайы бар. Мұнда табысына сай өзінің шығыны да жетерлік. Еріктер күтімі оңай шаруа емес дейді Атбегі. Жоқ емес, бар енді Құдайға тәубе, бұйырғанын алып жатырмыз Алланың бұйыртқанын. Бірақ енді әрине ол енді тапқан сайын ол спортқа деген қызығушылық, осы бұл атқа деген қызығушылық одан ары қарай дамытқым келеді. Оған жаңағы тағы да ат алғым келеді, тағы да болашақ мысалға тұлпарлар шығарғым келеді. Сол үшін де жұмсайсың тапқаныңды. Және де жем шөбі бар, осыған деген жаңағы басқа да көп іс шаралар мысалға оның емі бар. Көп атыстайтын атбегілердің бәрі біледі ғой, осыған да көп. Сол шығынына шыдаған адам, осыны ары қарай дәріптейін деген адам істейді бұл шаруаны негізі. Бұл енді әрине оңай нәрсе емес бұл. Жануарына уақытымен көңілін бөліп, біраз қаражатын жұмсайтын әрбір атбегінің тұлпарының топ жарып бәйгелі болуын қалайтыны анық. Алайда басты олжа бұл емес дейді мамандар. Бастысы бәйгеге түскен сәйгүлігің жарақаттан аман шауып келсе, бабында тұрса, үлкен жеңіс деген сол. Балам аман келсе екен, атым аман келсе екен деп Құдайдан тілеп отырасың. Аман есен атың, балаң аман есен келсе, сол бірінші ол үлкен олжа сол. Одан кейінгі енді әрине ол бұйырғаны болып жатады. Бұйыртып атса, ұтып атасың, ол нәрселерге әрине ол қуанып жатасың әрине, ол да бір үлкен қуаныш. Бірақ сол қорқыныштың бәрі бәйгі біткеннен кейін кәдімгі бір түк болмағандай ұмытылады, жаңағы бір сондай бір керемет сезімде боласың. Қайрат Өтемісұлы жылқышының баласы, 5 жасынан атқа мініпті. Жүйрік жарату ұлттық дәстүріміз, өнеріміз дейді. Белгілі атбегінің шаруашылығында біраз малы бар, халыққа қымыз шұбат ұсынады. Осы шаруа арқылы ұлттық сусындарын насихаттауға өз үлесімді қосқым келеді деп отыр. Көріп отырсыздар, мінекей неде бие сауамыз, қазағымыздың құндылығы ғой енді қымыз шұбат деген. Үлесімізді қосып жатырмыз мінекей. Сау малын жеді елдер келіп. Шұбат мінекей әкелеміз анау Ақшиде түйе бар мінекей, сол жақта түйе сауамыз мінекей, сол жақтан шұбатты тасимыз осында әкеп сатамыз. Қымыз ханам бар мінекей. Жалпы өзіміздің осы қазақи құндылығымызға еңбек үлесімді қосып жүрмін енді мен өзім. Қайрат Маханов бастаған мамандар енді жаңа маусымды күтеді. Көктеммен бірге келетін бәйге бәсекелеріне дайындықтарын
шықтап жатыр. Аттың бабымен баға қатар шапса, биыл да топ жарамыз дейді. Атын уақыттарыңызды, денсаулықтарыңызға арнаңыздар, спортпен айналысыңыздар. Өйткені дәні саудың жаны сау. Хабарымыздың келесі санында жүздескенше.